Özgüd Akbarat, Kazakstan'da tırgınlardan mobilde sauatlılığın artıru maksatında arnaya tegin treningler ötküzgün Kesel men Evin kampanyası tın jobalarının kordunısını jariyaladı. Arnay mamandar 16 kalan aralap 4000'dan astam tırgınga uyalı telefon arkalı üyde oturmak istewge bolatın kibir kizmettin türlerini üretken. Uyalı baylanıs operatorlarının dereginçe Kazakstandıktardın 40%'a jugu smartphone ustaydı. Alayda olar koldarındağı bağalı telefonunun 10-15%'lık mümkündügün gana paydalanadı eken. Mısalı, tırgındardın deni əlumettik jelilerdi gana kadege jaratadı. Халықтың мобильді сауаттылығын арттыру мақсатында Kcell жетекші байланыс операторы Digital Life аталатын ауқымды жобаны бастаған. 2015 жылдың маусым айынан желтоқсан айына дейін Қазақстанның 16 қаласында 150-ден астам тегін тренингтер өтті. Қатысушылар өз гаджеттерінің қарапайым қызметтерінен бөлек көптеген қызықты әрі пайдалы ақпараттар алды. Мы используем только несколько. Әдетте біз қоңырау шалу, хат жазу, суретке түсіру сияқты бірнеше қызметтерді ғана пайдаланамыз. Кейбір адамдар әлеуметтік желілерде отырады. Көпшілігі смартфон арқылы білім алуға болатынын, отбасы мүшелерінің қауіпсіздігін қадағалау мүмкін екенін, көптеген қызықты мәліметтер алуға болатынын біле бермейді. Тренинг қатысушыларына өз саласы мен жас ерекшеліктеріне байланысты 12 тақырыптың бірін таңдау ұсынылды. Жастарды онлайн оқу орындары қызықтырса, егде адамдар денсаулыққа қатысты мобильді қосымшалар туралы алғаш рет білді. Ал зейнет жасындағы қариялар смартфонмен селфи жасауды, әлеуметтік желілерге тіркелуді үйренді. Онлайн билеттер сатып алу, онлайн төлемдер жасау, смартфоныңыздың өзімен отырып siz bükül коммуналдық төлемдеріңіз бар, машинаның штрафтары бар, қандай да бір мемлекеттік қызметтер үшін төлейтін төлемдеріңіз бар. Соның бәрін істеуге болады. Тұрғын үйдің кезегіне де тұруға болады, мысалы, смартфон көмегімен. Digital Life жобасына Қазақстан бойынша әртүрлі әлеуметтік топтардан 4000-нан астам адам қатысты. Олар аталған курстың арқасында смартфонның барлық мүмкіндіктерін пайдалануды үйренді. Қатысушылардың қарқынына шабыт алған ұйымдастырушылар осы жылы да бұл жобаны жалғастыруды көздеп отыр. Жарас Ниязбек, Ринат Фазылбаев, Информбюро 31-арна.